Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай, қадірменділер? Бүгін көпшіліктің сұранысына орай Бекзат Алмахан тақырыбында ой қорытпақпын. Естеріңізде салайық, бұл жас жауынгеріміз UFC қатарына алынған болатын. Және бірден алғашқы жекпе-жегіне мықты қарсыласталды. Оған сәйкес Бекзат 2 наурыз күні UFC Vegas 87 турнирінде ресейлік Омар Нурмагомедовпен жолығатын болды. Қарсылас өте қауіпті. Бұл айтпаса да түсінікті нәрсе. Нурмагомедовтың қай-қайсын алсаңыз да сақадай шымыр жігіттер. Неге Алмаханға бірден рейтингтің 13-ші номерін берді? Әдетте алғашқы бір кездесуде 15-тікке кірмеген қарсыластар қарастырылушы еді ғой. Мұнда бір гәп бар. Омар мен қазіргі таңда төбелескісі келетін қарсыласты UFC Шам Менз деп табылмай жүр. Бәрі одан бастарын алып қашады. Ал Бекзаттың командасы бұған келісіпті. Мұндай оларды не итермеледі екен деп те ойлаймын. Өкінішке орай алдағысында көп нәрсе біздің пайдамызды емес. Бекзаттың басында бір емес, бірнеше шешілмеген мәселелер бар. Біріншіден қазақ файтері дебютті жекпе-жегіне елде дайындалып жатыр. Айлар бұрын Америкасы сол жақтан мықты залдардың бірінде әккі жігіттермен бірге дайындалу керек еді. Бірақ ондайға қаржы табылмапты. Бұл бірінші мәселе. Екіншіден бұл жігітпен бірге ақшқа еріп барып жаттықтыратын бапкерлер де жоқтың қасы көрінеді. Мұның бәрін маған менеджер Нурадин Садықов айтып берді. Я визасы бар маман табу оларға қиындық туындатып тұр. Қазіргі сәтте естуім бойынша Ержан Естанов Алмаханмен бірге баратын көрінеді. Үш қайнаса сорпалары қосылмайтын адамдар. Десе де MMA өкілдері ғой. Бірінші ретте олар адам ретінде өзара тіл табысып кете алады ма? Кете алса, маман мен спортшы жағынан байланыс орнатады ма? Мұның бәрі жаңағы айтқан көптеген мәселелердің бір парасы ғана. Айналып келгенде бәрі ақшаға келіп тіреледі. Әйтпесе ешқандай мамансыз-ақ Бекзатты мұхит асыруға болатын еді. Шафкат жаттығатын Килклиф залына Хенри Хуфтың қоласына апарса жеткілікті еді ғой. Ары қарай сол залдағы жаттықтырушылардың бірі орыс тілді Саид Сапаров қанатының астына алушы еді. Негізі бұл өте жақсы идея. Хуф тіл білмейтін біздің жігіттермен жемісті жұмыс істей алатындығын көрсетті. Оған әне Шафкат пен асу дәлел. Негізі жұмыс осылай жасалу керек қой. Ал Октагон Лигасынан UFC-ге өткен екі жауынгердің де жағдайлары мәз емес. Жұмсақтап айтқанда, меніңше менеджерлерде тәжірибеде аз секілді. Осы жағдайға қарап отырып қазақтың мақалы еске түседі. Көтер алмайтын қылышты белге байламас болар деген. Басып айтып тастауға да болар еді, бірақ мен екі жауынгерді жетелеп келе жатқан команданы жақсы білемін. Тырысып ақ жатыр, Октагон Лигасын барынша көтеріп тастады. Және солардың арқасында тарихи сәттің куәсі де болдық. Бұрын соңды ешқашан тікелей қазақстандық лигадан UFC-ге өткен жауынгерлер болмаған еді. Енді ондай біреумес бақанда екеу. Осы екеуге енді бізден қолдау керек. Әйтпесе талантты жігіттердің сағын сындырамыз. Азат Мақсымның жағдайын біршама уақыт бұрын көрдік. Әлсіздеу қарсылас алдында тізе бүкті. Бірақ мұны менеджері жауынгердің өзінен көріп отыр. Дисциплина жағы ақсайды дейді Азатта. Бірақ мен бәрібір бұған Америкаға кеш бару факторында қосамын. Әйтпесе Азат өзінің әлеуетін бірінші сында көрсетті ғой. Жә, спорт маңындағы бұл әңгімен доғарайын. Әйтпесе бұл шұбалаңдап ешқашан бітпейді. Енді тікелей спортшыларға келейік. Дәл қазіргі сәтте кездесуге 2 аптадан аса уақыт қалғанда бас фаворит әрине Омар Нурмагомедов. Күмілжімей айтайын, Бекзаттың кездесу соңына дейін шыдауы бұл жекпе-жекте екіталай. Я ол елімізде мықты төбелесті, бірақ қанша дегенімен бұл төптен бөлек деңгей. Жер мен көктей айырмашылығы болады. Бұрынғы сындар мен осы айқас арасында. Ал Омар ашулы. Көптен бері октагонға шықпаған. Лига оған мықты қарсыластар тауып бере алмай жүр. Жалпы деңгейі чемпиондық болмаса да, үміткерлікке тұрарлыға қысайып қыран. Бұл жолы дебютантпен шығатындықтан ол қарсыласқа аяушылық танытып жүріп алады деп ойламаймын. Рекордты жылдам уақытта кездесуді тамамдауға тырысады. Ал бұған мүмкіндігі мол. Оның физикасы ғарыштық биіктікте екендігін бәріміз білеміз. Хабибтің командасында ерте уақыттарда өшіп қалатындарды көру сирек кездесетін жағдай. Күресі мен грэплинга де 99-шы деңгейде. Аяқта тұрып төбелесенді әлсіз-сіз. Осы жерде Алмаханда мүмкіндік бар. Базасы каратэ болып табылатын қазақ та негізі осал емес. Бекерден бекер UFC ростеріне ілікпеді ғой. Ол да өз сөзін айтып қалар. Әрине қарсылас ондайға мүмкіндік берсе. Бекзатта күрес те жақсы. Омармен бұл аспектіде қаншалықты бәсекелес боларын айта алмаймын. Десе де мүмкіндік жоқ емес. Қорытындылай келгенде қос тараптың мүмкіндігі 70-30%. Нурмагомедовтың пайдасында. Көп нәрсе Бекзаттың мінезіне де байланысты болады. Сондай Омар бойында менсінбеушілік пайда болса, ол біз үшін плюс. Шын мәнінде қалай боларын тек кездесу көрсетіп береді. Ал мен іштей Бекзаттың апсет жасағанын қалаймын. Ондай орын алса, бұл баланың болашағы жарқын болады. Аталмыш жекпе-жек Алмахан үшін бір жағынан сын болса, екінші жағынан сый. Осы лотереяда ол жеңісті билеттің егер атанса деген тілек бар.
Бейне материал ұнады ма? Онда лайк басыңыз, пікір қалдырыңыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақытта оптамашылағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңісті жорықтары. Молынан болсын.